Ерлік, күш, батылдық, көріктілік. Осы аталымдар бойынша Талдықорғанда жас құтқарушылар жарысы өтті. Бәсекеге 13 пен 18 жас аралығындағы жас өспірімдерден құралған командалар қатысты. Олар түрлі сынақтар арқылы төтенше жағдай дайындықтарын көрсетті. Өскелең ұрпақтың бойына азаматтық міндетті арттыру, өрт, апат кезінде жедел әрекет етулерін нақыштауды мақсат еткен шара пандемиядан кейін енді ұйымдастырылып отыр. Толығырақ тілші материалында. Күнделікті өмірде түрлі төтенше жағдай орын алатынын ойласақ, бұл шараның маңызы зор. Бұған жай ғана тартысты ойын деп қарауға болмайды. Жеткіншектерді оқыс оқиға кезінде өзін дұрыс ұстауға баулып, әрі қауіптің бетін қайтаратын әдіс тәсілдерді меңгертеді. Оқушылар өзгеге алғашқы көмек көрсетіп, өзін апат алаңынан аман алып шығуды үйренеді. Біздің бұл жарысымыз жаңағы осы коронавирусқа қарсы 2 жылдай өтпей қалды. Оның алдында жыл сайын өтіп тұрады, жаңа қала бойынша, облыстық жарыс бойынша. Енді биылдың президентіміз айтқан жолдауы бойынша биыл балалар жылы ғой. Сол балалар жылына бұдан да біз басқа күндерде балаларға көлкен көңіл аударамыз. Сол себептен осы жарыстың ішінен жаңағы мейлім жаңағы біздің спортпен айналысам деген біздің командаға көп балалар қосылады деп ойлаймын. Жарысқа толық құрамда 18 топ қатысты. Олар оқу мұнарасының екінші қабатының терезесіне шабуыл сатысымен көтерілу, кедергілерден өтетін эстафета, жауынгерлік киім кию, суреттер байқауы, санитарлар сайысы бойынша бақтарын сынады. Жауынгерлік киім кию кезеңі қызықты әрі әсерлі болды. Мәселен, 4 қатысушы жедел өрт сөндірушінің формасын киіп, өрт сөндіру құрылғысын құру тиіс. Бұл тапсырманы кәсіби құтқарушылар 30 секундтың ішінде тындырады. Бірақ мектеп оқушылары аталған жұмыс үшін 1-1,5 минуттан артық уақыт жұмсады. Мен осындай Талдықорған қаласында болып жатқан іс-шараларға өте қатты қуаныштымын. Осындай іс-шаралар арқылы біз күнделікті өмірде кездесетін жаңа қауіпсіздік, бізге қауіп төндіретін жағдайлардан алдын аламыз. Осындай іс-шаралар арқылы біз мектептер арасында кішкене ұйымшыл болып, Талдықорған қаласында барлық мектептермен бір-бірімізді танып, біліп, мейірімді өмір сүре аламыз. Жылдамдық пен ептілікті қажет ететін маңызды шараның жеңімпаздары облыстық, тіпті республикалық жарыстарға жолдама алады. Сонымен қатар барлық жарысқа қатысушыларға арнайы мақтау қағаздары беріліп, ынталандыру сыйлықтары табысталады. Мәди Мәлік, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы.